Бөрлі ауданында мүмкіндігі шектеулі азаматтарды қолдау мақсатында жан-жақты жағдай жасалып жатыр. Мәселен, жуырда бос жұмыс орындары жәрмеңкесі өткізілді. Оған 40-қа жуық кембағал жан қатысып, түрлі мекемелер 22 жұмыс түрін ұсынды. Ел қатарлы еңбек етем деген етпен жәрмеңкеге келгендердің қарасы қалың болды. Олар жұмыс беруші мекеме ұйымдардың өкілімен кездесіп, қабілет қарымы туралы айтып берді. Іс-шараға жұмыс іздеп келген жанның бірі Ерлан Сахипов. Қос бірдей мамандықты меңгерген Ерлан өзіне лайықты жұмыс қарастырып жүр. Үшінші топ мүгедегі қалалық балабақшалардың біріне жұмысқа орналасуға жолдама алды. Және әрине менде өзімнің ысқа жұмыс бойынша және вокал бойынша оқығаным бар. Сол бойынша бүгінгі сәтте, қазіргі сәтте өзіме арналған жұмысты таптым. Осы іс-шараға менде бірінші рет болып тұр. Сондықтан бүгінгі іс-шара менің көңіліме қалай оң әсерін көрсетті. Бүгінгі нарықта техникалық мамандықтар аспаз, іс жүргізуші, дәнекерлеуші, электр жөндеуші, хореографтарға сұраныс жоғары көрінеді. Тұрғындарға еңбек.кз сайты арқылы да бос жұмыс орындары туралы мәлімет алуға болатыны айтылды. Жалпы, жәрмеңкенің мақсаты мүмкіндігі шектеулі азаматтардың мүддесін қорғау, олардың ортаға бейімделуіне жағдай жасау. Жыл басынан ярмаркалар өткізіліп жатыр. Жұмысқа орналастырғандар саны 10 адам. Бүгінгі шараны естімеген жандарға ол жұмыспен қамту орталығына жолуға болады, немесе еңбек порталынан қарауға болады бос орындарды. Ауданда жұмыссыздықты жою бағытында нақты істер қолға алынды. Былтыр жұмыс сұрап келген 1005 адам тұрақты еңбекпен қамтылса, соның 37-сі мүгедек жандар. Өз ісін бастағысы келген кембағал жандарға да қолдау зор. Мәселен, өткен жылы кәсібін ашқысы келген 6 адамға нәтижелі жұмыспен қамту және жаппай кәсіпкерлікті дамыту бағдарламасы аясында мемлекеттік грантпен несие берілген. Айым Қабілбарқызы, Алтынбек Майкенов, Ақжайық арнасы.